Ассалаумағалейкум ағайындар. Бүгін тағы шықтық біз великпен курьер жұмысын жасауға. Бүгін бізде, мен өткенде айтуды ұмытып кеттім. Мынау Алматы қаласы, Яссауи мен Төле би көшесінің қиылысы, Карсити. Мына жағымызда заправка. Так, бізде жүрісіміз 5482. Өткен видеода слотпен жүріп едім, бүгін слотпен жүріп көрейік. Қалай болар екен. Слотты қосып қойдым. Сағаты қазір бізде сағат 10:30. Сағат 6-ға дейін слоттамыз, қала ішінде жүреміз. Бірінші заявка түсті міне. 6-ға дейін істеп көрейік. Қанша болады. Соң кейін бізде бүгін екінші батарейка. Мынау өзім батарейкам, бұл 80 км жүреді. Қатты айдасын, жаймен айдасын 100 км-ге дейін жүреді. Мынау да менікі, бірақ ремонтта, алғалы ремонттан көз ашпай бүгін шыққан. Қанша жүреді, пока білмеймін. Бүгін көреміз, тексеріп алла бұйыртса. Так, бізде заявка қай жерге түсіп тұр? Карситидан дейді. Мына жерден. Мына көк зданияның ішінен запчасть алып шығайық бұйырса. Жетіп келдім Карситиға. Осы бәленің ярусын білмеймін әлі күнге дейін. Ассалаумағалейкум, ас болсын. 3-ші ярусы осы ма? 6-ші рет жанында екен, білмейсің ба? Сол жағында ма? Сәлеметсіз, 6-ші рет жанында екен, білмейсің ба? Былай ма? Аха, жақсы, рахмет. 6-ші рет 200-ші бутик дейді. 199. Жоқ. 200 мың. Все, затымызды алдық. Кеттік. Ушымыз затымызды алдық. Шамамен по Төле би жүреміз. Сайранға жетпей. Мотозалк мен Сайнаның ортасы. 820 теңге шығарып тұр. Кеттік. Мынау Төле би көшесі, мынау мост, көпір. Біз енді айналып жүретін уақыт жоқ. Мосттың үстімен өтіп кетеміз. Бірақ сіздер егер жұмыс жасап жатсаңдар, ондай тірлікті қайталамаңыздар. Бұл өте қауіпті. Әсіресе жас жігіттер. Машиналар жандарына тақап айдайды. Өте қауіпті. Көпірде түсіп келе жатырмын деп бұйырса. Өте опасный негізі. Мына жағынан, оң жағынан машина келе жатқан кезде байқап жүру керек. Мына жерде 17-ші бокс дейді. Бізге комментарияға 18-ші бокс деп жазыпты. Мынау сияқты ой деймін. Ошым таптық, заказ аяқтадық. Біз заказды аяқтамай жатып, тағы бір заказ түсіп қойған қазір. Соған кетеміз бұйырса. 900 теңге дейді. Төле би 279. Тура Сайран жанында екен. Так, мен адреске келіп тұрмын. Төле би 279-а. Бір дроп. Осы бір үй екен. Енді бұл қай не білмеймін бар ғой. Комментария сразу жазылса қайтеді екен. Осындайлардың кесірінен шаршап кетесің ғой. Звондап көреміз енді. Осым тамақ алып шықтым. 900 теңге болған, 1000 теңге бере салды. Кеттік ендеше. Обратно қайтады екен, Яссауи жаққа қарай. Бағана Сайнаның көпірі мынау. Обратно артыма қайтып бара жатырмын. Негізі астымен жүріп өтсе де болар еді.
батарейканы үнемдеп. Бірақ бізде батарейканың қоры дохуядан көп, сондықтан аяп отырмаймыз. Осылай жүріп өтіп кете береміз. Мына Төле би Момышұлы осыдан түсіп келе жатырмыз. Бізге мынау алдымызда тағы Ташкентский мен Момышұлы үстіндегі мосттан тағы үстінен өтуге тура келіп тұр. Алла өзің жар болу керек. Абайлау керек, байқау керек ағайындар. Кедергі жасамай осылай шетіне шығып кетіп. Так, мен келіп тұрмын не адресте. Бірінші подъезд, бірінші этаж, бірінші квартира дейді. Тамағын беріп жайық құдай қаласа. Солай сіздерге еді ғой тамақ. Жақсы сау болыңдар. Так, заказды жабамыз. 930 теңге болыпты. 1000 теңге берген. $1444 теңге екі заказға. Так, екінші заказ түсіп тұр бізде. Аккумуляторный магазин Волтом дейді. Кетті ендеше. Бір нәрсе көрсетіп жіберейін деген ағайындар. Мен қазір алайын деп жатқан нәрсем алып баратын жерімнен жақын болып тұр ғой. Алып баратын жақын мұнда тұр. Баратын жерім Сайна Рысқұлова. Сайна Рысқұлова. Ташкентский мен екеуінің ортасы. Келетін жерім Момышұлы. 670 теңге дейді. Осындай не стоящий заказдар. Шашат жөреді бар ғой адамды. Кеттік енді қайтеміз. Алмасаң рейтингті құлат жөреді. Амал жоқ, бару керек. Ошын Волтмоннан алдым, но 2 миллионның жаны. Мына жағы Масладел. Кеттік енді ше. Волтмоннан алған осы документ еді. 4-ші дейді, осы ғой деймін. Саудамен басып көрейінші. Ошын тағы бір заявка түсті. Ана заявканы әрең завышет еттім. 830 теңге болды. Өмір қалаң ішіне кіргізбейтін болды оны. Мидалға қаңғытты тағы да. Кеттік жақсы. Седолы Байтерекова келіп тұрмын. Ошым 14-ші үй. Бірақ ештеңе жазбапты. Сразу комментарийға жазсаса қайда еткен осы адамдар, Мына жерде бірнеше магазиндер бар. Мен бұл жерде алдым болған бірнеше рет. Мына іші толған офистар, Каспий магазин. Звондап көреміз енді. Басқа амал жоқ, басқа вариант та жоқ. Мынаны қараңыздар, қаншама магазин бар. Еще мына жағында қаншама магазиндер бар. 14-ші үйден ошым алып шықтым затымды. Бір қағазды беріп жіберді. Кеттік біздер ошым. 19-ші үй Жадыгер. Жадыгер 19. Алған кезде де жамына бөлен қанды ішпеді. Енді беретін кезде де қанды ішейін деп тұр ғой. Ештеңе жазбаған. Мұнда да 2-3 магазин бар. Шашты раз, тағы бір бәле, пивной.
қайсысы екен белгісіз. В общем, платный ожидание айналсын кішкене. Күтейік. В общем, жаңа бумаганы тапсырдым иесіне. Екінші саяфқа кетіп бара жатырмын. Заказ самсахана. Осы жерден аламыз қазір. Шамамен запчасть базарға барамыз қайтып. Бірақ карсет емес, басқасы. Жаңа самсасын мына магазинге беріп қойдым. 930 теңге болған, 1000 теңге бере салды. Без сдачи деп. 1000 теңге болыпты. 930-ды көрсетіп тұрады. 1000 екен ғой ровно. Келесі заказ күтейік енді. Амандай бар екен еще. 500 теңге бүгін шығыпты ғой. 5 заказға 500, 10 заказға 1300, 15-ке 2400. В общем, 30 заказды орындасаң 15 000 теңге бонус беріледі. Түсінікті қылып айту үшін премия. Бүгін шамамен бір 20 заказ орындасам 4600 теңге алсақ нормальный. Так, тағы бір заказ түсі 910 теңге дейді. Чизбургер дейді. Кеттік ендеше. В общем, бургерін да алдым мен. Мен қойып жүрген жер ғой. Үйім ол мен. Кеттім ендеше. Қанша шығып тұр екен ақшасы. Без наличный көрінбейді. Терапия дейді, бірінші палата. Больница ғой деймін. Мынау 7-ші гор больница ғой. Кеттік ендеше жағыз. Так, бірінші батарейка кетті. 522-де. Екіншісін ауыстырамыз енді. Мынау енді ұзаққа барады бірақ. Қазір мына үйге келіп тұр, но платный ожидание 7-ші минут бітейін деп жатыр. Өзі 3 минут қосып берді, 10 минут болып тұрғаныма қазір. Звондадым, телефонын алмайды. Үйдің звоногын басып тұрмын. Ешкім ашпайды. Осындайлар шаршатады ғой адамды. Қазір тағы бір 2-3 минут күтем, келмесе кете салам болды. Өте әдемі городок екен. Шетелдегі америкалық үйлер болады ғой. Тура сол сияқты. Жолқаларын қаршы әдемі болды, супер. Вообще күшті. Так, достар, Car-City бағана мен қайтып келдім, жұмысымды аяқтадым. Сағат 17:50. Бүгін заказдар өте нашар болды. Кешегі күннен де өте нашар. 18200, так, ар жақта 2500 теңге бонусы бар. 14 мың шамамен солай жасадым. 16 заказға. Негізі бұндай уақытқа мен 20 мың жасап қойушы едім. Батарейкам қоры әлі біраз бар. Тағы бір 4-5 саяқ орындайтын. Дегенмен жаурап кеттім. Күн қатты, бүгін салқындау. Өзім жұқа киініп шыққам. Мына батарейка нормальный жүріп берді. Бірақ көп емес. Мынау сияқты емес әрине. Сол бүгінге сау болыңыздар, аман болыңыздар.